Мына кеше жерде бір молда ма бір жігіт айтып жатыр, жаңа жыл бақыт әкелсін деп айтуға болмайды. Бақытты беретін Құдай жаңа жыл қалай бақыт береді? Немесе ескі жыл есіркесін, жаңа жыл жарылқасын деп айтпау керек. Жарылқайтын жаңа жыл емес дегенді айтып жатыр. Бұл жердегі ең үлкен қателік не? Ең үлкен қателік ол тілдің логикасын түсінбеу, қазақ тілінің болмысын түсінбеу. Мысалы біз қарапайым тілде айта саламыз, бүгінгі тілмен. Мысал келтірейін, мені такси әкелді деп айтамыз. Таксидің жүргізушісі отырғанын ескермейміз, таксидің өзі әкелген сияқты болып тұрады да. Шындығында оны жүргізіп отырған кісі. Немесе мен автобуспен келдім деп айтамыз. Тура сондай логика тұр бұл жерде. Яғни жаңа жылда жарылқаушы жақсы Құдай тағала болса да, жаңа жыл сияқты қылып айта саламыз. Сондықтан ондай ұсақ түйек буквалист болып әрбір сөзге қадалып, керемет бір ақылды сөз айтқандай болып көріну қажеті жоқ. Және тіпті қазақ тілінде мына арақсыз етсіз деген дүние бар. Заттардың бастауыш істеген иесі көрсетілмейді, өз істелген сияқты. Шөп шабылды, отын жарылды, су әкелінді деген сияқты айтылатын нұсқалар бар. Енді осының бәрін иесі көрсетілмесе қате деп, оның бәрін тілімізден алып тастайтын болсақ, қазақ тілінің грамматикасын өзгеріс кіргізейік. Ойбай ана дінге қарсы болып жатыр деп тілді өзгертіп жіберейік, құрылымын өзгертіп жіберейік. Сондықтан нәрсенің негізін білмей жатып, ізденбей, тисе терекке тимесе бұтаққа деп, жұртқа көкі болғанды қойыңыздар ағайын. Ал енді жаңа жыл біз тойлаймыз, ол христиандардың мерекесі екен, ақ екен, көк екен деп жатыр. Бұның діни сипатынан қарағанда мәдени сипатта тойланады бізде. Яғни отбасылық мереке ретінде аталып өтеді. Ешқандай діни астар іздеп, ойбай шыршаны айналып билеп, Аяз атаға табынып, дұға, мадақ айтып жатқанымыз жоқ. Сондықтан ағайын артық жылында бір келетін календардың күнтізбенің өзгеретін уақыты, осы календарды қолданып жүргендіктен жаңа жыл келіп жатыр, жыл өзгеріп жатыр. Өткен жылға әркім есеп беріп, отбасы болып, дос-жаран болып қарсы алып жатқан жайы бар екен. Жаңа жылдарыңыз құтты болсын, әр шаңырақта жақсылық болсын. Аман болайық. Қазақ елі аман болсын, жер аман болсын.